Бүгінгі таңда еліміз бойынша 600-ге жуық экспорттаушы бар. Сауда және интеграция министрлігі оның санын алдағы жылдары 1000-нан асыруды жоспарлап отыр. Алайда импортқа тәуелділік деген мәселе бар. Мысалы, Қазақстандағы тұтынатын құс етінің импорттық үлесі 45%. Онымен қоса биыл қуаңшылық салдарынан ауыл шаруашылығы саласы зардап шегіп отыр. Мұндай жағдайда ет, ұн, сәбіз бен картоптың бағасын бір қалыпта ұстап тұру қиынға соғады. Осындай проблемалар туындаған кезде біз экспорт жағынан басқа елден осындай товарларды тасымалдау үшін әрине барлық мәселелерді қараймыз. Өйткені мына азық-түлік қауіпсіздігі ол басты міндет үкіметтің. Сондықтан бұл инструмент бар. Әрине тиісті мына ведомствоаралық комиссия жұмыс істейді. Бірінші премьер-министрдің бірінші орынбасары басқаратын. Сондықтан бұндай мәселелер келген кезде біз дер кезінде уақытылы мұндай шешімдерді қабылдаймыз. Мемлекет басшысы импорттық үлесті барынша қысқарту керектігін айтып, отандық бизнес өкілдеріне үндеу жариялаған еді. Сонымен қатар оларға қолдау көрсету үшін жеңілдетілген несие беру қолға алынды. На сегодняшний день самое эффективное. Бизнестің жол картасы 2020-2025 бағдарламасы аясында біз кәсіпкерлерді субсидиялауға баса мән беріп отырмыз. Оның аясында жалпы саны 2271 жобаға қолдау көрсетілді. Тамақ өнеркәсібіндегі кәсіпкерлер белсенділігі артып келеді. Алдағы уақытта біздің өнімдеріміз шетелге көптеп экспортталады деп жоспарлап отырмыз. Бизнесті қолдау мақсатында тамақ өнеркәсібі кәсіпорындары арнайы курстардан өткізіліп, экспорттық әлеуеті жоғары 35 өндіруші іріктеліп алынды. Соның арқасында 167 миллион долларға әлеуетті 18 келісім шарт жасалды. Жансұлу Жиенқұл, Марат Ахметжанов, Әнуар Нығметжан, Көкше ақпарат.